Сәлеметсіздер ме, құрметті жазылушылар және тұрақты көрермендер. Сіздермен мен бүгін Айдарбек Бекжан және де менің каналым Гамес KZ. Біз бүгін қуанышты жағдай, біз көп болды күтіп жүргенімізге бұл версия 0.17.02 мәссаған компьютер пәшімнерде сервер ашатында алдағы уақытта видеоларын шығаратын болам. Жалпы біз Гамес KZ каналға жазылып лайк басып отырамыз. Мен өзім карта аштым нерде. Сіздерге не ашылған көрсету үшін. Жалпы заттар маған қатты ұнады. Кәдімгідей компьютермен достарымызға әзіл ұстап прикол ұстайтын болды. Кәдімгідей парольдарын алдағы уақытта көрсететін болам. Сервер ашамыз, серверге кіріп ойнайтын боламыз. Жалпы мнерде мен сәл қатуда, бірақ жалпы нормально деп ойлаймын. Енді мнерде мен телепортқа зат қазып жатырмын. Короче, мнерде мен описанияға қалай тарту керек екенін қалдырып кетем. Егерде тартылмай жатқан жағдайда менің алдыңғы видеомды көре салыңыздар. Алдыңғы видеомда мен қалай тарту керектігін үйреттім. Бірақ кейбір телефондар қолдамайды. Себебі олар бұрында шыққан, оның үстіне арзан телефон болуы мүмкін. Анау короче, кейбір телефондар қолдамайды. Сол үшін 5-ші версиядан жоғары болу керек Android версиясы. Тартып көріңіз, сонда да сізге кеңес беремін. Жалпы алдағы уақытта қалай дракон шығару керектігін, драконға міну керектігін, қанатты көрсететін болам қазір. Қанат, тағы не бар? Дракон басыңа киіп аласың, короче, сондай түрлі заттарды көрсететін болам. Жалпы мен бірінші ойнаған кезде кәдімгідей қызығып кеттім. Бірақ мен сіздерге бір ескерте кетейін. Кейбір телефондарда бірінші кіргендегі сәл қатып барып кіреді, екінші кіргендеріңізде әдем кіреді, тез кіреді, кәдімгідей ойнала береді. Кәдімгі Майнкрафттар ұқсап. Маған осы Майнкрафттың қанат ұнады, кәдімгідей рахат қой. Маған телепортациясы да ұнап қалды, кәдімгідей лақтырасың, сояқтан шығасың, короче, крыльясын киіп алдым, рахат. Және қазір бұл қанат қалай тұратынын да көрсетем. Әдемі. Жалпы видеоның соңына дейін көруге кеңес берем. Тартып алуды да соңына дейін көруге кеңес берем. Жалпы егер де осы видео ұнап жатса, лайк басып жатырыңыз. Ал тартылуда қалай білмей жатсаңыздар, алдыңғы видеом описаниясына жазып кетсеңіздер болады. Жалпы достар, не екенін таба алмадым, бұны білмеймін, короче. Мынау сандук, короче, салам, зат салам, 10 саласайын примерно. 5, 10, 10 болды. Короче, салдым. Тұра берсін. Енді, так. Короче, басын қойымыз. Әзіл бір. Короче, басымызға еуім. Қалайсың, лайк бас, жек қоям, айтпесе дегенсің. Короче, енді кезек телепорт қой. Нерде лақтырам ба десем, сөйтсем лақтырамай қалам, короче. Ана төбесіне кетіп қалам ғой. Сөйтемді қазір қайттан лақтырам. Сөйтіп, абайла лақтырам. Дзік, басқа жаға кетіп қалам, короче. Бұны сындырып шықыреміз, короче. Менімше, выживание ойнаған кезде модпакты қолданып, осы затты телепортацияны алып, рахаттанып достарыңыздың үйіне кіріп, крышасы ашық болса, крышасынан осы затты лақтырып жіберсеңіздер, үйінің ішінен телепортация етіп, модпактың өзінде телепортын қолданып керемет ойнауға болады. Жалпы менде компьютер жоқ, анау короче деп мұңаймаңыздар. Соткіде де ойнауға болады. Сотмен де қызық, компьютермен де қызық дегенде ғой, в общем. Сервер ашым, серверге кіріңдер. Серверде қызық ойнаймыз, короче, бәріміз. Видео түсірем. Let's play. Ой, суға кетіп қалды ба? Болды. Суға кетіп қалдық. Сонымен мен қазір түрімді көрсететін болам. Ол үшін мен настройкасына кіргенге сәл қатты меніңше базар жоқ. Настройкасына кіремін. Сәл қатып тұрды да, сосын ойланып кіріп кетті, короче. Сөйтті да профиліне кірдім. Жалпы профиліне кірдім. Атым тұр, атым өзгертілмейді. Жалпы касание деймін.
осы жерде короче видео дегенде ең астындағысын бастым, X бастым, приложить игру, міне жалпы әдемі. Ей достар, каналға жазылмасаңдар шек қоямын дегенсің. Короче каналға жазыңыздар, сіздерден бір өтініш. Басын аламай қойдым, анан басып жүрмін, алып кетті. Қанатымен әдемі тұр, әдемі қыдай. Сонымен жалпы қанатын өзімен ақ қалды. Бұл енді білмеймін, фейк болды мүмкін. Сонымен достар, каналға жазылып лайк басып отырамыз.